Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatli musulman bawurlar. Sizlerge bugün mana bir qiziq oqiqani aytib bergim kelib otir. Jalpy bu oqiqa shin maninde bolgan deb estigenman burun ömirde bolgan oqiqa eken. Bir ayil ölüm sätinde, ya'ni ölüm oldunda jatadi. Qasından joldosi kiyuv kelib, qal jandayin suraydi. Ayil aytadi: "Bugun barmın, erteng joqpun, qatta awurib jatırman, men ölüm qo'y" deydi. Сосын жолдасына қарап, әй отағасы, осы мен өлгеннен кейін сіз екінші әйел аласыз ғой деп уайымдап қалады. Енді бұл оқиға мұсылман мемлекетінде болса керек, әлгі еркек өтірік айтпайды ғой, жоқ алмаймын деп. Барынша әйелінің көңілін түсірмеу үшін оны қайтесің ойлап, ол қазір маңызды емес, сенің жағдайыңды ойлайық, осы маңыздырақ қой дейді. Әйел қарап тұрып, бәрібір алмаймын десеңіз де аласыз ғой сіз дейді. Сәл ойланып, кейбіріне былай деп айтады: "Отағасы" дейді, "мейлі екінші әйел алыңыз, бірақ мен сізге қояр бір шартым бар" дейді. "Мен өлгеннен кейін менің мәйітімнің бетіндегі топырақтың суы кетпейінше екінші әйел алмаймын деп маған уәде беріңіз" дейді. Кейбір "мейлі болды, солай ақ болсын, уәде" дейді. "Уәде бердім саған" дейді. Арада біраз уақыт өтеді, әйел шын мәнінде өмірден кетеді. Сөйтіп ол кісі жұмысы бар деген сияқты ары бері жұмысын істеп жүріп, бір күні уақыт келеді ғой, енді жалғыз жүруге болмайды, күнә жасауға болмайды, харам істерге баруға болмайды. Бұл кісі әйел алуды ұйғарады, яғни екінші әйел алуды ұйғарады. Сөйтіп ұйғарғаннан кейін не істейді бұл кісі? Бұл кісінің ойына әйеліне берген уәдесі келеді. Берген уәдесін орындау үшін бұл әйелінің жатқан жеріне барады, яғни мәйітіне. Барып қараса, шын мәнінде беті су болып жатады. Таң қалады күйеуі. Екінші күні келеді, арада бір күн салып келеді, бір аптадан кейін келеді, әрдайым беті су болып тұрады. Тағы да бір уақыт өтеді, тағы да келеді, әлі су. Сөйтіп бұл кісі өзі жұмыстан кейін барып отырған болу керек. Бір күні ертерек шығып, ертерек барады, ертерек барып қараса, келе жатқан кезде мәйіттің бетіне бір су құйып жүр. Ол кісі таң қалады, "Ей" деп жүгіріп барып, "Сен кімсің" деп қараса, балдыз екен. Кейбір жерде балдыз дейміз, бір жақтарда қайнана дейміз. Яғни әйелінің туған інісі су құйып жүрген екен. "Не істеп жүрсің сен бұл жерде" деп оған ұрысып, оны сөге бастайды. Әлгі жігіт: "Ой, жерде қоя тұрыңыз, менің әпкеме берген уәдем бар еді. Әпкем өлер алдында менен уәде алды, мен өлгеннен кейін менің мәйітімнің бетіне келіп су құйып жүр" деп. "Сол уәдемді орындап жүрмін, еріккеннен жүрген жоқпын бұл жерде" деп жауап қатқан екен. Субханалла, әйел кісілердің қызғаныштары, әйел кісілердің айлакерлігі өте, өте бір мықты нәрсе. Бір хадиста ма, қателеспесем, есімде жоқ болып тұр, жалпы мынандай бір сөз бар: әйел адамның айлакерлігі шын мәнінде шайтанның айлакерлігінен де мықтырақ деген бір сөз бар. Жалпы Аллаһу тағала баршамыздың әйелдерімізді, яғни әйел деген сөздің астына тек қана біреудің қойнында жатқан әйел емес, оның ішіне әпке де кіреді, қарындас та кіреді, ана да кіреді, жеңгеміз де кіреді. Жалпы барша әйел затын Аллаһу тағала тозақтың отынан, қабірдің азабынан сақтасын. Оларға салихалық, тақуалық нәсіп етсін. Шайтанның айласынан, шайтанның уәсуәсінен сақтап, өзінің сүйген құлдарының қатарынан етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.